Баршаңызға қайырлы күн, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін екі түрлі компот әзірлейтін боламыз. Біріншісі алхордан, екіншісі ассорти мохитосын әзірлейтін боламыз. Ең алдымен бізге алхоры, өрік, шабдалы, бір лимон, бір апельсин және де жалбыз керек. Қалауыңызша осылай банкаларымызды алдын ала булап алатын боламыз. Ең алдымен апельсиніміз бен лимонымызды дөңгелек етіп турап алатын боламыз. Міне осылай лимон мен апельсинімізді турап алып дайындап қойдым. Енді банкамызға салатын боламыз. Ішіне өрігімізді, шабдалымызды, және лимон мен апельсинімізді, алхорымызды өз қалауларыңыз бойынша жалбыз салсаңыздар болады. Осылай ыдысымызға бәрін салып алдым. Ішіне жеміс-жидектерді көп салмадым, өйткені бізде оны қатты ешкім жей қоймайды. Осылай барлық банкаларымыздың ішіне жеміс-жидектерімізді салып алатын боламыз. Алхорымыздың компотына, яғни сливаның компотына мен бір банкаға 6-7 данадан салып шықтым. Міне барлық банканың ішіне жеміс-жидекті толтырып алдым. Енді 2 литрлік банкаға 200 грамм қант, ал 3 литрлік банкаға 300 грамм қант салып шықтым. Мен суын бір алып төкпеймін. Бірден қайнаған суды құйып, бірден жауып тастаймын. Компотты осы әдіспен жауып жүргеніме біраз болды. Осылай жауып көрсеңіздер болады. Мен бірден осылай барлығын жауып шығатын боламын. Еш атылмайды, уайымдамасаңыздар болады. Осы әдіспен жасап көрсеңіздер болады. Енді осылай жауып болған банкамызды осылай аунатамыз, ішіндегі қанттары еру үшін. Барлығына қайнаған суды құйып, біртіндеп жауып шықтым. Достар, қазақша контентті қолдап, менің арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Міне біздің барлық компоттарымыз дайын, барлығын жауып дайындап қойдым. Енді жақсылап көрпешеге орап 2-3 күнге қойып қоятын боламыз. Осы әдіспен жасап көрсеңіздер болады, сіздерге міндетті түрде ұнайтын болады. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған мен Айдана.